Қайырлы күн баршаларыңызға. Кезекті 10 сынып алгебрасы бойынша 17-ші параграф құрамында арк синус, арк косинус, арк тангенс, арк катангенсі бар өрнектерді тепе-тең түрлендіру тақырыбының алғашқы 10-ші есебін қарастырайық. Бірінші бізге берілген есебі өрнектің мәнін табыңдар дейді. Енді бұл жерде арк синус, арк косинус дегендердің ең қарапайым формуласы мына сыртында синус, ішінде де синус болып тұрса, онда өрнектің мәні мына санға тең болады. 0,2 тең. Мына жерде де сонда синус болып тұрыпты. Өзгешелігі таңбасында болып тұр екен. Демек, таңбасы бойынша -4-тен түбір астында 5 деп жаза салуға болады. Дәл сол сияқты мына жерде минусы мен тұрған болса, онда болса бұнда -0,4 деп жаза саламыз. Енді Барадис кестесін қолдану керек екен мына жерде өрнектің мәнін табу үшін. Енді Барадис кестесі біреуіңізде бар, біреуіңізде жоқ. Мен мүлдем жоқ болып жатса, өздеріңізден мысалы, қазір телефондарыңызда Play Market-тен неше түрлі калькуляторлар бар ғой. Солар менен шығарып алуға да болады. Мынау мысалы бізде болады екен 13.100-ден 615 градусқа тең болады екен. Дәл сол сияқты мына үшіншісі бізде 33.000-нан 10.000-нан даже 37 осындай градусқа тең болады екен. Егер андай болса, мына өрнектің мәнін тап деген үшінші тапсырма екен. Енді бұл жерде бізде арк синус 2-ден түбір астында 2 дегеніміз бізде -4-тен π деген сөз, иә? Ал одан кейін арк синус, арк тангенс 3-тен түбір астында 3 дегеніміз ол 6-дан π, алдында 2-сі бар. Минусы бар, мына минус пен минус плюс болып кетеді. Сонымен бізде 2 еселенген, мына жақта 6-дан π-ді жазып қояйық. Енді косинус минус деген бұл енді екінші ширектегі жатқан мәні 150 градус, әдетте 6-дан 5 π болады. Плюс 6-дан 5. Енді арк тангенс -1 дегеніміз бұл 4-тен 3 π әдетте. И алдында -4-і бар, көбейтілген 4-тен 3 π деп жазып қояйық. Енді ары қарай қалғандары есептеулер. -4-тен π, мына екеуін қысқартып жіберсеңіздер 3-тен π болады. Мына жерде 6-дан 5 π-іңіз тұра берсін сол кезде. Мына екеуін қысқартып жіберген кезде -3 π болады деген. Ортақ бөлім бізде 12 болайын деп тұрыпты. Әрқайсына жеке-жеке мына кісіге 3, 4, 2, мында 12. Сонымен бәрін жинақтап есептейік. -3 π деген сөз мына жақта, +4 π, сосын +10 π, содан кейін жете -36 π болады. Бәрін есептеген кезде бізде -12-ден қанша шығайын деп тұр? 5 π шығайын деп тұр ма? Енді келесі үшіншісі бойынша 2-міз тұра береді. Ал енді синус мынау бізде 60 градус, ол әдетте 3-тен π. Одан кейін минус мынау 135 градус, -2 тұра береді. Бұл 4-тен 3 π. Сосын ары қарай косинус минус дегеніміз бұл 135 градус болады тағы. Ол 4-тен 3 π. Содан кейін арк тангенс -3-тен түбір астында 3 дегеніміз 120 градус. Ол дегеніміз бізде 3-тен 2 π болады деген сөз. Ары қарай енді есептеулер қалғандары. Так, мына жерде 3-тен 2 π, ал мына екеуін қысқартып жіберсек, бізде -2-ден 3 π, қосамыз 4-тен 3 π, мына жерде -3-тен 2 π. 3-тен 2 π мен 3-тен 2 π-ді алып тастайық. Ал мына екеуі мынаны 4 десек, мына 6 болады. Сонда екеуін бір-бірінен азайтып жіберсек, 4-тен 3 π минус пен шығу керек, иә? Ал енді бұны оң бұрышпен жазамыз десеңіздер, бұл 4-тен 5 π болады деген сөз. Оның бірлік шеңберінің бойында мына жерде жаңағы -4-тен 3 π тұрса, былай келген бұрыш бойынша. Ал былай келген бұрыш бойынша жаңа 4-тен 5 π екеуі бір жерде. Төртінші есеп төмендегі өрнектердің мағынасы бар ма жоқ па дейді. Енді бізде мына жердегі 2 ол бізде жалпы арк синус -1 мен синустың өзі мысалы -1 мен 1-дің арасындағы дүние болу керек пе, да? Ал мына жерде мынау енді 2-де 1-ден үлкен болып тұр, сондықтан бұл болмайды. Яғни 2 үлкен болып тұр 1-ден, иә. Дәл сол сияқты келесі үшіншісі, бұның мәні бар енді. Кім мына жерде мынау бізде 1-ден кіші, және алдындағы минус мен есептегенде -1-ден үлкен болады деген сөз. Яғни мына да бар, ал мына да бізде жоқ мен есептегенде түбір астында 3 дегеніміз 1.7 ғой енді. -2 болатын болса, -0.3 бұл енді -1 мен 1-дің арасына тиісті, и сондықтан бұда да бар деген сөз. Есептеңдер дейді. Енді бұл есептеуде бізде синус, мына жақта арк косинус, x бұл кімге тең еді деген сұраққа жауап берсек, 1 минус мына жерде x тұр ма? Демек x квадрат осыған тең болады ғой. Дәл осы бойынша бізде енді орын-орнына қоя салатын болсақ, бізде мынадан не шығады? Демек, түбірдің астында 1 минус 3-тен 1-дің квадраты. Бұл әдетте 9-дан 1. Сонда бізде 9-дан 9 азайтылған 9-дан 1. Бұл дегеніміз 9-дан 8. 9-дан 3 шығады. 8-ден 2. Түбір астында 2 шығады. Ал енді екіншісі бойынша, бұл жерде мынау сияқты формулаға бірден салып келсек, қазір қателесеміз. Өйткені мына жерде 2 еселенген деген тұр. Формула бойынша бізде мынаны алдымен таратып алуымыз керек. Демек, 2 еселенген бізде қалай болушы еді? 2 еселенген
sinüs çağı ar kosinüs törtten bir sosun kosinüs ar kosinüs törtten bir bolat e kosinüs yapta ar kosinüs törtten bir indi ikinci jeke jazbas birin aldı menen kosinüstün formulası qalay et sonu eske tüsürüp alayık bol endi mana jerde sırtında da kosinüs içinde de kosinüs bolup tursa törtten birin özüne teng bola salat e yani mana jerden bizden ne çıkadı 2 tura beredi endi mana kosinüs sinüs kosinüs degen ol formulası mana jerde dayın tur yani bir azaytılgan törtten bir degenimiz 16'dan bir e odan keyin kosinüs törtten bir degende bu törtten birin özü çıkadı sonun ar qaray eseptesek mana jerden mana eken qısqa тасалат 2-ден 1 қалды ғой да. Сонда мына жерден бізден түбір астында 16 одан 4 шығады, 16-дан 1 тізесе 15, ол түбірден шықпай қалады. 2 көбейтілген жаңа 2-ден 1 мына жақта. Сонда бізде 8-де түбір астында 15 деген жауап шығу керек. Келесі есептеңдер дейді, косинус арк косинус дегенде 1-ден мынаны жаза салуға болады. 5-ден 1 деп. Ал енді мынаны косинустың енді екі еселенген формуласына таратуымыз керек деген сөз. Ол қалай айт дегенде косинус квадрат и содан кейін мына жерде ар косинус 4-тен 1, содан кейін азайтылған синус квадрат ар косинус 4-тен 1. Осы екеуіне таратылады. И оның сыртында енді мына жердегі косинустан косинустың өзі шығатынын ескерсек, и оның сыртында квадрат бар, иә? 4-тен 1-дің квадраты и одан кейін минус. Енді мына синустан жаңа формула күнше шығады. Түбірдің астында болу керек еді ол жерде, иә? Яғни 1 минус бізде 4-тен 1 и оның квадраты болу керек еді ғой. И оның сыртында тағы квадрат бар деген сөз мына жерде. Сонда бізден не шығады? 16-дан 1 азайтылған мынадан білеміз. 16-дан 15 шығатын, иә? 16-дан 15, сонымен бізде шығады минус 8-ден 7 шығады деген сөз. А енді мынау 7-ші есебімізде тангенс пен катангенс бір-біріне кері сандарына тең болатынын ескеретін болсақ, онда біз мына жерде 3-тен 2-нің минус 1 дәрежесі немесе 2-ден 3 ары қарай 1.5 деп жазып қойсаңыздар да бола береді. Енді косинус арк тангенс бойынша бізде арналы формула бар. Ол косинус мына жақта жаңағы арк тангенс деп қояйық, x дей салайық. Бұл тең болады алымында 1 и бөлімінде 1 қосылған x квадрат. Сонымен сол бойынша бәрін есептейік, бізден не шығады? Алымында 1-ді жазып қояйық, и бөлшектің бөлімінде 1 қосамыз. 6-тан 1-дің квадраты 36-тан 1 деген сөз. Сонымен бөлімінде бізде не шығады? 1. Мына жақта 36-дан 37. Яғни мынадан 6 шығады. Оны алымына жібереміз. Сонда түбір астында 37-ден 6 болады деген сөз. Иррационалдықтан құтқарып жіберсеңіздер, 37-ден 6 түбір астында 37. Мен осындай жауап шығуға тиісті. Ал енді келесі 8-ші есеп бойынша мына жердегі тангенс ар косинус x бойынша не болушы еді дегенге келсек, бөлшектің бөлімінде x-тің өзі болады да, ал алымында 1 азайтылған x квадрат болады, иә? Осы бойынша орын-орнына қояйық. Бөлшектің бөлімінде x-іміз ол бізде 7-тен 2, ал алымында 1 азайтылған 7-тен 2-нің квадраты 49-дан 4. Сонымен амалдарды орындайық. Мына жерден бізден 49-дан 45 бөлшекпен и мына жақта бізде көбейтілген 2-ден 7 болады деген сөз. Ары қарай мынау бізде 7-ден 3 түбір астында 5, мынау 2-ден 7. Екеуін қысқартып жібереміз. Сонда 2-ден 3 түбір астында 5 деген жауап бізге қалу керек. Ал енді үшіншісі бойынша тангенс арк синус дегеніміз мынаның керісі болады. Егерде мына жерде біз x деп есептейтін болсақ, онда бұл мынаның керісі қандай өрнек болуы мүмкін? Яғни алымында x болады, бөлшектің бөлімінде 1 минус x-тің квадраты болу керек, иә? Енді осы бойынша орын-орнына қояйық. Сонда бізде x дегеніміз 4, а 4-тен 1 кешіріңіздер. И мына жақта 1 азайтылған 16-дан 1. Сонда бізде 4-тен 1-іміз тұра берсін. Ал мына жерден бізден түбірдің астында 4, түбір астында 15 болады, иә? Мына екеуін қысқартып жібереміз. Онда 15 түбір астында 15 шығу керек екен. Енді біз бағана алғашқы басталған есептерде мынау синустың ішінде арк синус болса соны жаза саламыз дегенбіз. Дәл сол сияқты мына жерде де дәл сол амал орындалады екен. Демек 20 градустың өзін жаза саламыз. Мына жерде енді косинусқа қатысты бұл жерде 10 градустың өзін жаза саламыз деген сөз. Енді арк синус келесі мәндерді қабылдай ма дейді. Енді бұл жерде анықталу бойынша бізде x тиісті болу керек қалай еді? Минус 1 менен 1-дің арасында ғой, иә? Осыған енді біріншісін 0-ді қабылдайды. Мынаны қабылдайды. Ал мына кісіні жоқ, и мына кісіні жоқ. Келесі 11-ші есеп арк косинус келесі мәнді қабылдай ма дейді. Бұл жерде де бізде x-іміз тиісті болу керек. Косинус бойынша да осы минус 1 менен 1-дің арасында, иә? Демек мынау болады деген сөз, и мынау да болады, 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 болмайды, болмайды. Соңғы екеуі болмайды. А мен мына жерде қателеспейді ма? Минус 2-ден 5-тен 2π дегеніміз бұл болмайды екен. Енді келесі 12-ші есеп арк тангенс келесі мәндерді қабылдай ма дейді.
Bir de onu tekrar görüyorsun. Ne cide? Arc tangens dizidir. Sosun 0'dan 0. Arc tangensi kim bulur ki 0 diye. Bu da endi x ten 0 bulanda kendi görün dalak mı düşünüktü? Şimdi 1.10'dan 4 boyunca bu cide endi kanda yamal kabaramız. Budan x ten tangens 1.10'dan 4 bulan gizdi görün dalak diye sözü. Al bunu üçüncüsü boyunca x ten minus bir arasında 3 bulanda bu görün dalak ya. Al dördüncüsü boyunca minus 2 diye minus 2 diye pi diye gizdi bizde tangens anıktalmaydı. Негізінде. Өйткені бізде қандай еді? R tangens тиісті болатын ол 2-ден π, так, минус 2-ден π менен 2-ден π-дің арасында. Яғни мына екеуінде бізде косинусымыз 0-ге тең болып қалады деген нәрсені білеміз ғой енді. Тангенс дегеніміз синустың косинусқа қатынасы, ал бөлшектің бөлімі 0 болмау керек. Сондықтан бұл жерде болмайды, бұл мәнді ала алмайды. Енді 1.10-нан 7 бойынша R tangens x-іңіз тең минус 1.10-нан 7 болу керек. Онда болса бізде x тең tangens минус 1.10-нан 7. Та бұл жерде де мына x-іңіз мына аралыққа тиісті болмай қалады екен. Sonuçtan bu olmaydı degen söz. Demek bundan minus 12 de olmaydı degen söz onda. Şimdi kelesi 13. esepte arc katangenske katıştı eken. Ha bu yerde arc katangens x'iniz kanday men kabıldau kerek. Bul ärine mana jay jakşa bolu kerek. 0 менен π-дің арасында, я. Енді осы аралыққа тиісті болатын, мысалы, бірінші 0 тиісті бола ма? 0-ді алмаймыз, сондықтан бұл болмайды. 1.10-нан 4-ші бұл болады. Үшіншісі болады, минус 2-ден π бұл да болады, ал мынау болмайды. 1.10-нан 2 бұл болады. Сонымен бізге берілген А тобының есептері осы арада бітіпті. Келесі Б тобында кездескенше аман сау болыңыздар.